Тікелей эфирде халық пен билік бағдарламасы. Амансыз ба, қадірменді көрермен. Бүгін біз прокурормен сұхбат құрамыз. Сұрақтарыңыз болса, дайындалып отырыңыздар. Студияда сіздермен бірге әріптесім Шудин Саитов және мен Жанерке Хумар. Эфир телеканала «Отырар» продолжает традиционно программу «Народ и власть». Уважаемые телезрители, сегодня в завершении недели мы сообщаем о том, что после небольшого перерыва представители прокуратуры будут каждую пятницу снова отвечать на ваши вопросы, за что мы их благодарим. И, как всегда, с вами вместе моя коллега Жанерке Хумар и я, Шудин Саидов. Здравствуйте. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде қонақта Шымкент қаласы прокурорының әкімшілік және атқарушылық іс жүргізудің заңдылығын қадағалау басқармасының басшысы Қуандық Айтбайұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Уважаемые телезрители, у нас сегодня в гостях, как мы и анонсировали уже сегодня на нашем официальном инстаграм-аккаунте, в эфире начальник управления по надзору за законностью административного и исполнительного производства прокуратуры города Шымкент Қуандық Айтбайұлы. Мы вас приветствуем, Қуандық. Құрметті көрермен, егер алимент төлеуге қатысты сұрақтарыңыз болса, біздің бүгінгі тақырымыз алимент төлеу төңірегінде болады және жаңағы әкімшілік және атқарушылық іс жүргізу төңірегінде болады. Осы бағыттарға қатысты сұрақтарыңыз болса, мархаба дейміз 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон нөміріміз. Сондай-ақ инстаграмда әдеттегідей тікелей шығарылымда отырмыз. Комментарийге сұрақтарыңызды жазыңыздар. Ал экранда көрсетілген WhatsApp нөмірі де жұмыс істеп тұр. Қоңырау шалсаңыз да болады. Хабарлама жазуыңызға да мүмкіндік бар. Итак, уважаемые телезрители, 21-44-50, номера WhatsApp вы видите на экране своих телевизоров, вы можете на эти номера и звонить. Мы также вещаем сейчас в прямом эфире на официальном аккаунте в Instagram. Там тоже можете писать свои комментарии, мы обязательно зададим их, ваши вопросы нашему спикеру. Сұхбатымызды бастайық, алимент өндіру бойынша деп айтып жатырмыз ғой, статистикадан бастасақ. Жыл басынан бері қанша алимент өндірілді? Саламатсыз ба, құрметті қала тұрғындары. Отыр телеарнасы. Бүгінгі сұхбат мәселесі, осы алимент өндірілу мәселесі, сол бойынша қысқаша айтып кетейін. Бүгінгі таңда Шымкент қаласының сот орындаушыларының өндірісінде 12298 алимент өндірісі орындалуда. Оның ішінде 6213 алимент ай сайын борышкерлердің табысынан ұсталуда. Ал алимент төлемдерінің басым бөлігі борышкерлер қолма-қол беруде. Өкінішке орай алиментті төлемей жалтарып жүрген борышкерлер де аз емес. Үш айдан астам алимент төлемей жүрген 507 борышкер бар. Және олардың алимент берешегі 749 миллион теңгені құрайды. Аталған борышкерлердің не табыс көздері, не өндіруге болатын мүліктері жоқ. Бұл мәселен шешу үшін қала прокуратурасы әрдайым жұмыс атқарады. Сон жұмыстарының бір бағыты бұл біз жұмыспен қамту орталығында жұмыс жәрменкесі әрдайым жүргізіп тұрамыз. Ол кезде біз ірі кәсіпкерлерді тартып, ол жерде осы борышкерлерді жұмыспен қамту мәселесін қарастырамыз. Осы біз ақпан айында 2022 жылдың ақпан айында жүргізген іс-шараға байланысты біз 4000-нан астам жұмыс орындарын оларға ұсындық. Сон мәселесімен 37 адам жұмысқа қамтылды, 21 адам тағы да осы жұмыспен қамту орталығына тіркелді. Ал енді олардың енді борышкерлердің жауапкершілігін атап кетсем, бұл жерде 2022 жылы 156 әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде 62-сі әкімшілік қамаққа, 5 тәулікке дейін 92 адам оған әкімшілік айыппұл тағайындалды. Және де 10 адамға қатысты, 10 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды соттың қаулысымен. Айтып отырсыз ғой, қылмыстық жауапкершілікке тартылғанда олар қамалып кете ма? Мысалы бізге жазыпты жатыр көрермендеріміз, алиментті мүлдем қанша уақытқа дейін төлемей жүрсе, қандай ескертулер алынғаннан кейін қамауға алыну мүмкін дейді? Жалпы қамауға алу деген негізі қамауға алу деген мысалы әкімшілік кодексте бізде 669 бапта бар. Бұл жерде 5 тәулікке дейін көрсетілген немесе 5 тәулік есептік айлық көрсеткішке дейін нетіледі, жауапкершілікке тартылады. Бұл жерде басында 3 айдан астам төлемесе, мысалы 3 ай уақыт беріледі, ол ерікті түрде ай сайын төлеп тұру керек. Негізі 3 айдан астам уақыт өтсе, сот орындаушы оған келесі мысалы шараларды қолданады. Ол борышкердің банктік есепшотына және банк операцияларын тыйым салып қояды, нотариуспен белгілі бір әрекеттер жасауға тыйым салады, және жылжытын жылжымайтын мүлкін алып қояды, құқық белгілейтін құжаттар алып қояды, борышкердің лицензиясының рұқсаттарын және арнайы құқықтарын қолдану уақытша шектеу, борышкердің Қазақстан Республикасынан шығуына уақытша тосқауыл қояды.
Және де осы әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік сұрағын көтереді. Бағана айттыңыз бір сөзіңізде, егер мүлкі жоқ болса, табысы жоқ болса, ол адамды жұмыспен қамтуға тырысамыз дедіңіз. Табылып тұрған жұмыстан бас тартқан жағдайда. Ол жерде ондай да кездеседі. Олар көбінесе жалақысы аз деп келіспейді. Ол жерде мысалы енді 4000 деп біз айтып тұрмыз. Менде мысалы қазір өзімде ақпарат бар. Бүгінгі последний. Ол жерде де көп деген жұмыстар көрсетілген, сол жерде енді 60 мыңнан 300 мыңға дейін оның деңгейіне байланысты да. Сондықтан ол өзінің деңгейіне қарап біз білім деңгейін ескеріледі. Сондықтан олардың көбінесе білім деңгейі өзіне сай болмағандықтан олардың жалақылары аздау болады. Сондықтан олар көбінесе келіспейді. Бірақ келіспеген жағдайда оларға ерікті түрде осы алиментті өндіру туралы жеткізіледі, бірақ өндірілмеген жағдайда әкімшілік жауапкершілікке тартылады ең біріншіден. Бірақ ол одан тиісті қорытынды жасамай, алиментті төлемей жатқан жағдайда уже қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық жауапкершілікке тарту мәселесі қарастырылады. Уважаемые телезрители, звоните к нам в студию 21-44-50, а также номера телефонов, которые вы видите на экране своих телевизоров. Куандах Мурза, смотрите, к нам сегодня пришло сообщение. Жительница обращалась к нам, говорит, что она потребовала алименты со своего бывшего мужа, но он не платит. Она обратилась к судебному исполнителю. И судебный исполнитель якобы свою работу не выполняет. После она... Мы посоветовали обратиться в юстиции, департамент юстиции. На что она отвечает? Давайте прослушаем. Сейчас, секундочку. В департамент юстиции я написала письмо. Они как бы судебному исполнителю дали вроде бы как бы распоряжение, или не знаю, мне ответ оттуда пришел с департамента юстиции, чтобы судебный исполнитель заставил ее принудительно как бы работать. Чтобы она там работать, устроилась. Она не хочет устраиваться на работу или он не хочет заниматься. Теперь я ему звоню, там спрашиваю, на какой стадии. Он сказал, что департамент юстиции мне ответили, что возьмут на контроль. И, в общем, как бы тоже дали ответ моему этому судебному исполнителю. А теперь я ему звоню, спрашиваю, как мои дела, там на какой стадии мой вопрос. Он мне теперь говорит, придите и хочет мне вернуть полностью дело. Чтобы я его забрала, типа обращайтесь к другому судебному исполнителю. Ну, в этом случае, вот она обратилась в департамент юстиции, теперь нам необходимо будет либо письменно обратиться в прокуратуру города, либо мы осуществляем ежедневно личный прием, прийти свои доводы изложить. В данном случае, как только что уже отметил, есть определенные сроки, если в течение 3 месяца он в добровольном порядке не уплачивается, уже судебный исполнитель должен принимать меры принудительного характера, чтобы принудительными мерами исполнить алименты. В этой связи, если он не предпринял никаких мер по привлечению к административной ответственности, либо к уголовной ответственности, а также вот ряд ограничительных мер, я уже сказал, так что арест вот банковских счетов, либо имущества и так далее, по трудоустройству на работу, мы это все перепроверим. То есть полнота, какие действия были выполнены судебным исполнителем. Если то есть какие-то действия они неполные, мы, соответственно, меры в отношении него примем и указания подадим в отношении юстиции и также судебного исполнителя. Господин прокурор, скажите, пожалуйста, а вообще какие наказания предусмотрены для злостных неплательщиков? Злостных. Есть ли срок? Кодексом об административных правонарушениях, статья 669, там предусмотрен арест до 5 суток и административный штраф 5 МРП. В уголовном кодексе, статья 139, там обязательства по неуплате средств на содержание детей, невыполнение обязательств, это там 600 часов работы, привлечение до 600 общественных работ. Часов. Да, 600 часов, да. И до 2 лет ограничения, либо лишения свободы. А вообще много у нас в Шымкенте злостных неплательщиков? Ну, я как сказал только что, вот у нас сейчас 507 есть, которые вот свыше 3 месяца не уплачивают. Ну, когда-то бывает, ну, злостно, вот, допустим, мы 10 человек уже в этом году привлекли к уголовной ответственности, как я отметил. 156 человек к административной ответственности. Понятно. То есть меры воздействия все равно они эффективны сейчас. Да, и самый главный вопрос.
Вот видите, вот эта женщина, она сейчас и туда обратилась. Но, видимо, она в прокуратуру не обращалась, да? Можно, могут ли они прийти к вам обратиться или куда это нужно? Да, ей необходимо либо в районную прокуратуру, где она, где, где удобно, либо в районную прокуратуру, где по месту жительства, либо в городскую прокуратуру. Ежедневно мы, начальник управления, мы осуществляем прием, заместитель прокурора каждый вторник, а каждую среду, прокурор города каждый вторник. Могут в любой день прийти, изложить свои доводы, мы примем обращение, и мы рассмотрим все доводы, и с участием ее рассмотрим все доводы, и этот рассеяние дадим соответствующее. И еще вопрос, а могут ли родители подать на алименты на детей? Ну, родители это, если они как, допустим, может, в пенсионном возрасте, когда уже недееспособны, они могут подать, да. Могут, да? Да. Спасибо. Бізге СМС келген екен, сәлеметсіздер ме, менің бұрынғы күйім 5 миллион теңге алимент берешек болған. Қазіргі сәтте тек Қаратау ауданы прокуратурасының араласуымен өндірілді. Рахмет айтқым келеді, енді қайтадан ай сайынғы алимент төлемей отыр. Қандай тағы да шара қолдануға болады дейді? Болған уже жаңа өзі айтып кеткенде прокуратура тағы да прокуратураға жазу керек. Біз тағы да тексереміз, не себепті, қандай себептерсіз. Тағы да шара қолданып, өндіруге көмектесеміз. Тағы да есеміз келген екен, ай сайын алиментімді төлеп жүремін дейді. Балам әлі кішкентай, 18-ге толғанша банктен шот ашып, алиментті сол жаққа тастап отырсам болам, жіберіп отырсам болама дейді. Өзі 18-ге толғасын шеш алатындай қылып. Жоқ, но, бұл жерде енді балаға енді, күнделікті көруіне нетуге ата-анасына қажеттілігіне жаратылды. Анасы оның ақшасы жете ма, жетпей ма, соның қажеттілігіне байланысты ол жерде. Егер әке-шешесі екеу келіскен жағдайда? Келіскен жағдайда болады. Балада келісім берген жағдайда. Онда кезде болады, а анасы ақша түсіп тұрған көріп тұрса болды. Кез келген уақытта шеше берсе болды. Түсінікті. И вот тоже такой вопрос. К нам обратился тоже житель. На него тоже подали в суд, ну, в суд подали, куда там подали, заявление, чтобы он выплачивал алименты, а он, у него есть кредит, просроченный кредит, все счета заблокированы, как ему, он зарабатывать не может. Что в этой ситуации делать? Ну, надо будет как-то устраиваться на работу, в любом случае ему надо будет не погашать, просто сидеть, ему да? В любом случае придется погашать, там есть судебное решение, обязательства перед банком, обязательства перед алиментами. В любом случае, ему надо как-то работать. В противном случае он будет привлечен либо к административному, либо к уголовному ответственности. Никто. То есть здесь. Да, когда ты брал, ты должен понимать. В правильно? Любом случае, ответственность здесь. А есть ли случаи, когда, например, не только мужчины, а женщины должны платить алименты? У нас встречаются такие в городе? Бывают такие факты, но они редко, в основном мужчины, конечно. А женщины? Ну, женщины бывают, но они редкие, очень редко бывают. Например, да, ну, когда, случаи? Вот, допустим, жена оставляет с мужем детей, уехала. Она должна платить. Да. Возможно, он тоже может, имеет право обратиться, то же самое, у него те же самые права. У нас были такие случаи? Естественно, в моей памяти здесь не было. Понятно. Айтыңызшы, жұмыссыз адамның төлейтін әлеуметтің мөлшері қандай? Жұмыссыз адамның негізі ол ешқай жерде жұмысқа тіркелмей, орталық көрсеткіш айлықпен есептеледі 285 мыңнан. 285 мыңнан бірден 4 бөлігі ол 25%. Бір балаға 25%, екі балаға 33%, үш балаға 50%-ға дейін ұсталады. Сол орталық көрсеткішпен 285 мыңнан. Жұмыссыз болса да соны төлеу керек қой, е? Жоқ, сот орындаушы сол орталық көрсеткіш сомамен есептейді, оның төлейтін сомасын, ешқай жерде тіркелмейтін болса. Ал егер де тіркеліп, мысалы, оның жалақысы 50 мың, 60 мың болса, онда сол сомадан санайды. Ал жұмыссыз ретінде тіркелсе? Жұмыссыз ретінде тіркелсе, оған жұмысқа орналастыру жөнінде ұсыныс береді. Егер де ол келіспей, жұмысқа келіспесе, онда жаңа орталық көрсеткіш жалақымен 285 мың қазіргі таңда бізде Қазақстан Республикасының сол жалақыдан бірден 4 бөлігін сөйтіп санап, ай сайын. Мысалы, біздің көп азаматтарымыз шетелге барып жұмыс істейді, Кореяға барады, Ресейге барады деген сияқты. Ондай жағдайда, мысалы, айлығын теңгемен алмаған жағдайда алимент қалай есептеледі? Жоқ, егер де бұл жерде айлығын теңгемен алмаған жағдайда
Егер де азамат мысалы... Ол бізде жұмыс ретінде тіркелмейді ғой, бас шетелде жұмыс деген кезде. Ол жер атқарушылық қағазы, онда не жоғары сот арқылы сол мемлекетке жіберіледі. Сол жақта өндіріліп тұрады. Сол жақтағы алған жалақысы бойынша өндіріледі. Бірақ жаңа Қазақстандағы елдің немесе баласының шотына түсіп отырады ғой. Түсіп отырады. Жоғары сот арқылы сол мемлекетке жолдайды, сол мемлекеттен атқарушылық әрекеттер қолданып, сол сумадан 1-ден 4 бөлін өндіреді. Қанша балаға байланысты? 1 бала, 2 бала, 3 бала. Ондай жағдай бізде бар ма? Шымкетте болған жоқ ондай жағдай. И по камерам видеонаблюдения продолжают к нам поступать сообщения о том, что вот, например, знак стоит такой-то, а штраф приходит за такой-то, за такую скорость. Да? Вот как им дальше быть? Если есть такие факты, где они не согласны, где вы, как говорите, знак показывает, к примеру, там 60, да, там они проехали, там, посмотрим, если его доводы, то есть они правильные, мы указание даем, чтобы УАП, чтобы они этот соответствие привели. Да, ну вот у нас был такой случай, когда приходил к нам не один мужчина, приходил, который жаловался, но мы обратились за комментарием в департамент полиции, где нам сказали, что вот с такого-то, по такой-то сроки камеры не работали, угу. Они вышли из строя, и за это время, если были штрафы, то мы их вернем. Эти штрафы вернут. Но есть один мужчина, который говорит, что до сих пор не вернули. Ну, вот может, в судебном порядке обжаловать, либо к нам в прокуратуру. Его права в любом случае. Угу. Ну и тот громкий случай про камеру. Вчера, который на Кольцево был. Да. Мы тоже разбирались, смотрели. Вот обслуживающая компания, то Куркем Телеком, мы у них тоже сразу сведения запросили, как посмотрели в СМИ, в средствах массовой информации. Они то есть ответили то, что в июне 2022 года там ремонтные работы производили, и был поврежден коммутатор кабеля. Угу. Там же как раз ремонтировали, и в этой связи был поврежден коммутатор, и которые камеры расположены вот на Кольцевой, вот они вот не работали, их заказали сразу, и вот в связи вот с ограничительными мерами они чуть задержались. Вот в ближайшее время сейчас их устранят уже. А там много вообще камер? Вообще по городу камер Сергек 1655, и таких интерактивных, которые 1500, там 230, по-моему. А, я не знаю, может, это не к вам, может, ваши ли компетенции? Скажите, пожалуйста, а сколько выявлено штрафов на сегодняшний день? Сколько выявлено штрафов с Сергеком? Да. Ну, где-то, если честно, на память, по-моему, где-то более 12 миллиардов, если честно. Где-то из всех административных производств штрафов 80% сейчас Сергек выявляется. И это около 12. Это суммы все. Около 12 миллиардов. Да, если память. Да. Это с какого периода? Это я имею в виду за 22 год, с января месяца. Накатали. Да. Қызық сұрақ келген екен. Психдиспансерде есепте тұрған адам алимент төлей ма дейді. Жалпы қандай жағдайда алимент төлеуден босатылады? Я өте қызық. Жоқ, алимент төлеуден босатылмайды, ешқандай жағдайда. Ол өткені енді бала болғаннан кейін ол 18 жасқа толғанға дейін ол атқарушылық парақ ол ешқашан қысқартылмайды, ол тоқталып тұра береді. Егер де психдиспансерде мысалы болса, оны әкімшілік немесе қылмыс жауапкершілікке тарту мәселесі ғана қаралмауы мүмкін, бірақ та оның мүлкінде қандай не бар, мүліктер бар, үй бар, машина, жекеменшік, жылжитын, жылжымайтын, немесе банк счеттарында қандай ақша бар, сонда мәселелер қарастырылады. У нас есть телефонный звонок, давайте мы примем, слушаем вас. Алло. Сәлеметсіз, здравствуйте. Сәлеметсіз, тыңда отырмыз сізді. Сәлеметсіз бе. Мен мынау не жайында айтайын деген едім, жүзі вокзалдың жанындағы автостоянкалар бар емес па, автобустар. Иә. Сол жерде алдында біз Алматыға кетпекші болдық, Астанаға. Сол кезде билет алдық, билет алар алдында бізге задаток ақша сұрады да, ақшасын бердік. Бізге мынандай автобустар келеді деп номерімен, суреттерімен автобустарды жібереді. Осы уақытқа келіңіз деп 19:00-де біз жүреміз деп шақырады. Барсам, ол автобуста жоқ, басқа нәрсе де жоқ. Ол жерде сирек шум, газ, хайпай сол арқылы и то орнына
автобус келеді. Ақшамды қайтар, на жерге, бақ, бұндай ескі автобуспен бармаймын десе, ұрыс шығарып, ана жерде 3-4 балдар өздері жүрсі жерде, бәлі қорланбай құры деп айтады, сразу ұрыс шығарып. Ол үлкен балалармен үйтіп, үлкен ана жерде дәуірден жүрген жігіттермен сақалды үшкі тағды, олармен төбелеспейсің, не ұрыс алмайсың ғой. Зорға дейінде ақшан қайтарып аласың, үндеймін деп. Соны қашанғы, кім контролирует ете алады негізі? Олардың не, ол негізі автовокзал емес, мысалы да, жүреді, олардың диспетчерский жол, кассасы жол, негізі жабайы сауда болатыр, ол жерде дұрыс па? Заңсыз еді. Оларды кім контроль жасай алады соларды? Полицияға хабарластыңыз ба сіз? Иә, тыңдаңызшы, құрметті көрермен. Иә, біз сізді түсіндік. Біз сізді түсіндік, рахмет. Сіз полицияға хабар бердіңіз ба? Біз полицияға хабар бергенбіз негізі. Осында да бір ұрыстар болды, сол именно автобусниктермен жанында, сол жердегілерге. Бір артық сөз айтып болсаң, бәрі жазылады, жазылды айрам, сен тамай қаласың, жартылда сені көріп кетеміз деп, аяқ қолын сындырып кетеміз деп қорқытады. Онда бұл жағдайда бізге прокуратураға арыздануға мүмкіншілігі бар. Бұл жерде біз салық органы бар, мысалы акимат бар, біз тексереміз. Олар бұл көлік тасушы компанияға олардың лицензиясы бар ма? Ол жерде автокөлік тұрақ. Сіз тыңдаңызшы, өтініш. Ол жерге автокөліктерді қоюға автотұрақ рұқсаты бар ма? Рұқсат берілген ба, берілген емес пе? Не себепті ол жерде тұр, қандай машиналар, олар лицензиясы бар ма, салық төленіп жатыр ма, солардың барын тексеріп, тиісті баға беріледі. Егер де олар заңсыз сауда әрекеттерімен жұмыс жасап жатса, оларға тиісті шара қолданады. Не дейсіз, түсіндіңіз ба? Иә, прокуратураға жазу керек па? Иә, прокуратураға шағым жазуыңыз керек. Прокуратураға бізге осы мәселелердің барын толық жазып, өз уәждерін келтірсе, біз барлығын тексеріп, жаңағы айтқандай, қала прокуратурасынан келсе болады, бізде күнделікті азаматтарды қабылдау орталығы бар, сол жерде біз күнде кезекшілік жүргіземіз, сол жерде Тәукехан 97. Тәукехан 97-ге барып, сол жердегі азаматтарды қабылдау бөліміне осы бізге қазір эфирде айтып берген сөздің бәрін толыққанды жазып, арызға өткізсеңіз, сіздің арызыңыз міндетті түрде қаралатынын айтып отыр. Түсіндіңіз ғой? Ол жердегі кезекті прокурор қабылдайды ма, сонда или определенный, или осы кісіге барамыз ба? Жоқ, кезекші прокурорға осы мәнжайларды түсіндіресіз, осы сізге көмектеседі, қалай арызды, қалай мәнжайларды, қандай дерек жазу бойынша. Сіз арызды жазып, кеңсеге қалдырып кетесіз, содан кейін бір орындаушыға түскеннен кейін сізді звондап өзі шақырып алады, и сіздің қатысуыңызбен бірге қарайды. Дегенмен сізге айтып отырғаннан кейін көрерменіміз хабарласып бақылауыңызға алсаңыз екен. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Господин прокурор, скажите, пожалуйста, вот на русском тоже такое заявление было. Могли бы, если не сложно, на русском пояснить, что делать в этом случае? Да, как я только что пояснил, необходимо обратиться в прокуратуру, изложить изложенные доводы, то, что она говорит, там, автостоянка, она незаконная, то, что эти люди занимаются незаконным побором денег, то, что они занимаются мошенничеством, там, предоставляют другие услуги, там, обещают одно и третье другое. Мы, соответственно, дадим поручение, посмотрим, с акимата можем запросить сведения, есть ли у них вообще лицензия на осуществление транспортной транспортировки, есть ли у них вообще разрешение там на что автомашины ставить, вообще предусмотрено ли это место для автопарковки. То есть обратиться нужно заявлением, да? Да, мы все спасибо. Проверим и, соответственно, соответствующие меры примем. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Салют тебе. Алло. Да. Тогда утром сызды? Здравствуйте, утро. Да, здравствуйте, слушаем вас. Вопрос можно задать? Конечно, вы в прямом эфире, говорите. Так, у меня такой вопрос, значит. Вот прокуратура города Шымкент ведет контроль за исполнением? Чего? Чего? Допустим, заместитель прокурора города направил жалобу в аппарат акимата города Шымкент, в ОСБ, департамента полиции города Шымкент, прокурору Абайского района города Шымкент. Вот.
Вы сделайте, пожалуйста, так, уважаемые телезрительницы, уберите, пожалуйста, громкость своего телевизора, чтобы мы смогли с вами нормально поговорить. И теперь конкретно разъясните свой вопрос, разъясните. По какому поводу, когда? Вы слышите? Слышу. Говорите. Прокуратура города Шымкент отслеживает исполнение заявления. Какое именно? Что у вас? Поступила жалоба в прокуратуру города. Исполняющий обязанности прокурора города Сейдалиев отправляет, значит, в три направления данную жалобу. В аппарат Акимата города Шымкент, будет в департаменте полиции города Шымкент, прокурора Абайского района города Шымкент. 1 августа отправляет. И? Нет, в данном случае вы можете к нам в прокуратуру позвонить, в канцелярию, в любом случае там исполнители есть, Минуточку, подождите, давайте без вашего мнения, давайте сейчас выслушаем, и потом вы скажете свое. Ага. Как я понял, ее обращение было перенаправлено в уполномоченный орган, поскольку, я так понял, вопросы, касающие доводов, они, то есть компетенцию, наверное, прокуратуры города не входило, поэтому они направили в Акимат, соответственно, УСБ, там, если в отношении сотрудников полиции, они проводят все свои проверки, районную прокуратуру, потому что, наверное, по месту жительства. Она может к нам прийти, либо в районную прокуратуру обратиться. Ее заявление, так как она регистрацию прошла, в любом случае он был рассмотрен, ответ в любом случае есть. Просто надо будет через канцелярию выяснить, кто исполнитель, либо прийти, ежедневно может прийти, в любой день прийти. Мы через канцелярию поднимем и поможем найти ответы ее. Слышите? Так. Все? Уважаемый телезритель, слышите вы? К сожалению, нас не слышат. Уважаемый телезритель, очень много вопросов, которые приходят к нам. Вот нам пишут, что не могут дозвониться. 21-44-50. Номер телефона. Занят по ужасному шагаре, что самое жатрым, чем обработать люди, да? Слушаем вас. Салемец. Вы отключила связь. Ну, вам объяснили же. Вы слышали? Я обращаюсь к сотруднику прокуратуры. В канцелярию я звоню ежедневно, почти каждый день. Езжу каждый вторник, каждую среду по состоянию здоровья. Я не в состоянии ехать уже. Меня уже в прокуратуре города Шымкент уже знает, что я каждый вторник и среду езжу как на работу туда. Нет, и что, вы приезжали, ей ответ на ее обращение вам ответ не дали, получается? Да. А на ваше обращение ответ не дали, я так понял, да, вы говорите? Слышите, вы можете выключить звук телевизора? Женщина? Вы слышите нас? Давайте я ее фамилию запишу. Вы можете отключить громкость телевизора? Мы хотим с вами поговорить. Вы затягиваете время, очень много звонков. Не дают мне ответа. Ну, об этом и речь, что вы и контролируете прокуратуру. Или вы отправили в три направления, еще и не успокоилась душа. Скажите, пожалуйста, вашу фамилию. А? Фамилию скажите. Да, мы... Рашитова Василь... Рашитова Василина. Записывайте. Давайте запишу. В понедельник посмотрю. Рашитова так... Василина. Да. Сұрақ келіп жатыр екен. Бас бостандығынан айырылған ана балалар үйіндегі баласын Skype арқылы аптасына қанша рет көрісе алады? Оны қанша рет көрісе алатынын оны мен білмеймін, шын айтсам. Оны заңнаманы көтеріп, ол жерде қарау керек. Тағы да сұрақ келген екен. Рысқұл Қонаев қиылысында самокат мінген адамды көлік қағып кетіп, бірақ ол жердегі камера істемей қалған туралы ақпар шыққан еді. Бұл қалай жалпы қаладағы бейне бақылау камераларының қаншауы істемейді? Оған кім жауапты? Егер камера істемесе, кімнің үстіне шағымдануға болады дейді.
Мен жана айтып кеттим го осы маселе. Казакшада келип жатыр сурак, казак. Бул маселе боюнча бизге жедел акпараттар чыккандан кийин, телдер акпараттар чыккандан кийин биз тиешти акпараттар сурадык. Бул жерде осы сергек бағдарламаларына ответственный казыр Көркем Телеком деген жоопко сериктешчилик компаниясы бар. Ол жерде осы маусым айында 2022 жылы құрылыс жұмыстарын жүргізген сол мостың қасында. Сол жерде құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде коммутатор камера кабель коммутатор дейді, соны бұзып алған. Сондықтан олар бұл камера шеттен шыққан. Бұл коммутаторды жаңадан орнату үшін тапсырма берілді. Енді қазіргі тез уақытта өз қалпына келтіріледі. Ал жаңағы соғып қашып кеткен адамды? Жоқ, ол жерде соғып қашқан дерек бүгінде мен қарап шықтым. Енді бұл жерде қазір полиция құзыретіне кіреді. Бұны әлі материалдарды көрген жоқпыз, бірақ бұл жерде жол қауіп соғыстық болды ма, болмады ма сұрақ болып тұрады. Өйткені екінші жақ айтып тұрып, жоқ, ол кісі өзі құлады. Бірінші жақ айтып тұр, әйелі айтқан, ол машина соғып кетті. Ол деректер әлі біз әлі тексерген жоқпыз, бірақ мен көрдім, бірақ әлі қараған жоқпын мен. Екінші группа инвалид адамға штраф салына ма дейді. Енді қызық екен заңдары. Енді көшеге түкіргенге де штраф сала ма? Егер де төлеуге мүмкіндік болмаса не істеу керек? Екінші топтағы мүгедекке негізі там ограничение дееспособный, недееспособный. Если недееспособный, то в какой-то части штрафы административные не налагаются. Қазақша айтсаңыз, сұрақ қазақша. Бұл жерде әкімшілік жауапкершілікке екінші топтағы мүгедек, олардың санаттары көп қой, мысалы. Олар өзіне недееспособный қалай? Қазақша ма? Иә. Мүмкін. Мүмкіншілігі шектеусіз. Мүмкіншілігі шектеусіз. Есімен тілмен тұрды. Мүмкіншілігі шектеусіз болса, сонда кездерде әкімшілік айыппұл тағылмайды. Шектеулі болса ма? Шектеулі болса. Шектеулі болса, иә. Әкімшілік айыппұл салынбайды ғой. Салынбайды, ол қысқартылуға жатады. Бірақ енді көшеге де түкіруге болмайтын шығар, иә? Жоқ, көшеге түкіруге болмайды. Иә. Почему прокуратура города не активна в соцсетях, например, Facebook? Нет, я не соглашусь, потому что у нас есть группа по работе со СМИ, они ежедневно мониторят средства массовой информации, и мы ежедневно тоже Facebook, Instagram мы публикуем различные материалы, касающиеся деятельности прокуратуры города. Также мы вот, как мы ежепятница вот, участвуем в основном телевидении тоже, чтобы взаимодействие с жителями города были. Келген қоңырау бар екен, тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді? Көшіп кетті. Сұрақ келген екен. Так. Аудио. Құрмет көрмейміз қазір. Ол біздің... Сәлеметсіз бе? Мен алдан әкімі Аманат партиясы, еңбек инспекциясы, прокуратура бәрі арыз жолдады. Олардың жауабы бір апта ішінде аламыз, сосын сізге анық материалдармен хабарласам бола ма? Рахмет. Я біздің... Болады. Болады хабарласуыңызға. Слушаем вас. Здравствуйте. Тыңдап отырмыз. Продолжение вопроса про Facebook и про соцсети. Для чего это президент Тукаев сказал создать соцсети, Instagram, Facebook, чтобы вы только свои вот эти вот эти... А вы можете представиться? Почему не отвечаете? Люди задают вопросы. Почему вы не отвечаете на вопросы? Можете представиться? Можете представиться, уважаемый телезритель? Вас же там тегают, надеются, что вы ответите. Можете представиться? Рашитова Василия Насыровна. Ну, вас записали, сказали, с вами свяжутся. Ну, у меня другой вопрос же. Ну, задавайте, сделайте только телевизор, уберите громкость и говорите. Так у меня нету телевизора. Ну вот, говорите теперь, давайте. Вот, по поводу соцсети. Президент Тукаев... Нет, вы можете конкретно вопрос задать. Нет, она может и обратиться с помощью соцсети, проблем нет вообще. Почему вам, вот, внизу люди вам пишут в комментариях, да, свои проблемы, вопросы, не отвечайте, не реагируйте. Я прекрасно
Чтобы ответить в данном случае, там надо будет каждый материал смотреть, поднимать, это надо время же, это надо смотреть уголовное дело, возможно, административное, либо судебный надзор там. Это басна баста, вы сразу же первый. Почему вы неактивны? Уахталатном я. Нет, вот как она говорит неактивно, она требует, чтобы все сразу в социальных сетях отвечали на их вопросы. Если они будут какого-то характера, смотря на какого характера, они, наверное, там жалуются на, допустим, если по уголовной части, на действия следователя, либо какого-то уполномоченного органа, либо судебного органа, не согласны с действиями там, судебного решения. Там на Фейсбуке это сотрудник по работе со СМИ физически не сможет. Там есть управление каждое, там столько сотрудников. Да, во-первых, уважаемые телезрители, давайте вот так. Давайте вот так. У нас программа специально для вас, уважаемые телезрители, и, пожалуйста, когда вы звоните, нужно друг друга уважать. Проявляйте терпение, пожалуйста. Если вы хотите задать свой вопрос, конкретно задавайте вопрос, окей? А высказываться уже, почему не работать, не работать, пожалуйста, уже идите туда и там вопросы задавайте. Соңғы сұрақты оқиық, бізге берген уақытта мәресіне жетіп қалған екен. Сәлеметсіз бе, менің күйімнің ұялы телефоны ұрланды, және Каспи банктен 1 миллион теңге шешіп алынған. Қылмыскерді табуға мүмкіншілік бар ма? Ешқандай хабар жоқ, арыз шағым жаздық, бірақ еш жауап жоқ полициядан, деді. Бұл дерек бойынша бізге прокуратура ауданға, либо қала прокуратурасына арыздану мүмкін құқығы бар. Біз оның барлығын тексереміз, қандай шаралар қабылдады, негізінде осы банк тергеушінің үшін толыққанды әрекеттер барлығын жасалды ма, жасалған жоқ па, соның барын тексеріп, тиісті шара қабылдаймыз. Нұсқау береміз қажет болған жағдайда. Рахмет. Иә, біздің уақытымыз әмәресіне жеткен екен, сөз соңында айтарыңыз болса, мархабат дейміз. Жоқ, рахмет сіздерге. Бүгінгі тақырыбымыз алимент өндіру мәселесі болғандықтан кейін осы халық тұрғындарының барлығын осы кімде осы алимент төлеу мәселелері бар, алиментті міндетті түрде төлеуге шақырамын. Рахмет. Келгеніңізге рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік. Сіздерге рахмет. Спасибо вам большое, что пришли. Ждем вас еще в наших эфирах. Уважаемые телезрители, на этом наша программа заканчивается, эфир продолжается. Оставайтесь с нами, хороших вам выходных. Я құрметті көрермен, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.